Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Қырқына шыдадық, біріне шыдалық. Қатаң карантин шаралары 2 тамызға дейін ұзартылды. Бұл туралы бүгін үкімет басшысы Асқар Мамин мәлімдеді. Барша қазақстандықтарды карантин талаптарын қатаң сақтауға шақырды. Вирустың таралуы жоғары, жағдай күрделі. Денсаулық сақтау министрлігінің ұсынысы бойынша эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыру үшін шектеу шараларын тағы 2 аптаға созамыз, деді премьер-министр. Мүдделі мемлекеттік органдар мен әкімдіктерге тиісті тапсырмалар берді. Үкіметтен жеткен өзге де үлкен жаңалықтар, ұлттық банк инфляция деңгейін 8-8,5% шегінде ұстап тұрмақ. Бұл үшін қолда бар мүмкіндіктерді пайдаланамыз, деп сендірді ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев. Ал денсаулық сақтау министрі Алексей Цой республика аймақтарына ыстық түсіретін және антибактериалды препараттар айлық қоры жөнелтілді, деп есеп берді. Ақпарынша, аймақтарға жалпы құны 2 миллиард теңгелік, халықтың сұранысы жоғары, 21 түрлі дәрі-дәрмек жіберіліпті. Тағы бір жаңалық, жаңа оқу жылының 1-90-ында мектеп оқушылары қашықтықтан оқитын болды. Білім және ғылым министрі Асқар Аймағамбетов жоғарғы оқу орындарында онлайн оқитын студенттердің оқу ақысы арзандай ма деген көп сауалына жоқ, деп жауап берді. Дерегенше, жоғарғы оқу орнының қашықтан оқыту режимі көшуіне байланысты қосымша шығындар көбейген. Сондықтан бұл мәселені министрлік емес, әр университет әкімшілігі өз шешет, деп қорытты. Ал 42,500 теңге әлеуметтік төлемі осыған дейінгі төтенше жағдай кезіндегі қағидаттарға сәйкес төленеді. Үкімет жиынында президент тапсырмаларын жан-жақты пысықтаған Асқар Мамин тиісті тұлғалардан әр істі жауапкершілікпен, жанашырлықпен атқаруды талап етті. Денсаулық сақтау министрлігі, әкімдіктер мен мүдделі мемлекеттік органдар карантин одан әрі сақтау үшін барлық шараларды іске асырсын. Дәрі-дәрмектің қажетті қоры бар, әрі үнемі толықтырылып отырады. Оларды дәріхана желілері мен стационарларға нақты бөлі бойынша барлық шараларды қамтамасыз ету қажет. Атырау және Маңғыстау облыстарында вирусты жұқтырғандар санының артуына байланысты жағдайды тұрақтыру үшін осы өңірлерге мамандар жіберілді. Одан жалғастырамыз. Жаман айтпай, жақсы жоқ. Елдегі эпидемиологиялық жағдай жақсармай тұр. Соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1856 адам түсті. Бұл көрсеткіштер өткен тәулікте анықталды. Әсіресе, үш ірі мегаполисте инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 62,000-ға жуық. Оның 36,000-ға жуығы дертті жеңіп шықса, 375-і көз жұмған. Өмір сыйлаңыз. Жетісулық кәсіпкер Дәурен Тәліпов пневмониямен шалдыққандар үшін қажетті қат оттегі аппаратын алу үшін тұрғындардан қолдау сұрайды. Аймақ белсендісі әлеуметтік желідегі парақшаларда жасанды тыныс алу құралдарының сатып алуға қаражат жинап жатқандығын жариялады. Игі іске мұрындық болмақ. Ол коронавирусқа емделіп жатқан адамдарға бұл аппарат өмір сыйлаумен тең екенін айтады. Қазіргі таңда өңірдегі ахуал күрделеніп тұр. Емханаларда күн сайын науқастар көбейіп, медициналық құрылғыларға тапшылық байқалып отыр, дейді аймақ волонтеры. Сондай-ақ ол емханаларға санаулы болса да оттегі концентраторларын сатып алуға елді жұмылдырмақ. Қайырлы істі қолдағысы келетіндер мына есепшоттарға қаржы құйса болады. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Мен өзім бір апта ауруханада жатып шықтым. Ауруханада жатқан кезде күнде енді ауырып жатқан, қиналып жатқан адамдарды көрдік. Күнде адамдар қайтыс болып өліп жатқанды естіп жатырмыз. Осының бәрін көріп енді осында шешімге келдік. Бұл концентраторларды біз енді Түркия немесе Қытай елінен аламыз деп отырмыз. Қазіргі кезде сөйлесіп жатырмыз. 5-6 концентраторға жететін ақша жиналған сайын біз оны заказ беріп, осы Талдықорған қаласына алдырайын деп жатырмыз. Осы Талдықорған қаласының жақын жерде, жақын ауданда тұрған ауруханаларға бөліп береміз деген ойдамыз.
Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Облыстық Қызылай қоғамдық бірлестігі өңірлік сеске ПЦР талдамаларын алуға арналған арнайы 7000 зонт жеткізді. Қажетті медициналық жабдықтар Германиядан әкелінген. Мамандар бұл партияны Coca-Cola компаниясының демеушілігінің арқасында сатып алғанын айтады. Енді келер аптада тағы 7000 бірлік реагент сатып алынып, сала мамандарына тапсырылмақ. Қызылай қоғамы мұнан бөлек өзге де қайырымдық шараларын жиі өткізіп тұрады. Мәселен, пандемия басталғалы мұқтаж отбасыларын негізгі азық-түлікпен тегін қамтамасыз етіп келді. Coca-Cola компаниясын берген ақшасына 100 отбасына, где-то 400 адамдай азық түлігін алды. Осы аптада McKinsey компаниясынан 40 отбасына азық түлік алдық. Оны біз мына Алматы облысының жақын райондарына бөліп жатырмыз. Аш көздер ұсталды. Халықтың қолы жетпей жатқан дәрілерді тығып сатып, пайда таппақ болған пайда күнемдерін жолы кесілді. Алматы-Бішкек тас жолында азитромицин препаратын лицензиясыз тасымалдағандар әшкереленді. Бұл туралы облыстық экономикалық тергеу департаменті мамандары мәлімдеді отыр. Ақпарларынша іздестіру барысында көліктерінен соммасы 7 миллион теңгеден асатын дәрі-дәрмек тәркіленді. Қазір осы іске қатысты қылмыстық іс қозғалды. Соталды тергеу жұмыстары жүргізілуде. Айта кетейік, өңірлік экономикалық тергеу департаменті қызметкерлері облыста сұранысы жоғары дәрілерді заңсыз әрі қымбатқа саудалаған кәсіпкерлермен күресіп жатыр. Бүгінге дейін олар 20-дан аса дәріханаға тексеріс жүргізген. Оның жетеуінде бағаны негізсіз көтерген анықталған. Осыған сәйкес тиісті хаттамалар толтырылып, іс фарм бақылау департаментіне жолданды. Шартарапты шолып шығайық. Бүгінде әлемде 10 миллион 600 мың адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 515 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллион 800 мың науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Израильде коронавирус эпидемиясына байланысты экономикалық тоқыраудан зардап шеккендер ереуілге шықты. 10 мыңнан аса тұрғын Тель-Авив қаласына жиылды. Олар елдің түкпір-түкпірінен келген. Ереуілшілердің арасында шағын және орта бизнес өкілдері, қара жұмысшылар бар. Саясат өкілдері митингте бой көрсетпеді. Артынша наразылық шеруі жаппай тәртіпсіздікке ұласты. Бірнеше банк мекемелерінің терезелері шағылып, қоқыс жәшіктері өртелген. Сонымен қоса тәртіп сақшыларымен қақтығыста болған. Оңтүстік Африкада пандемияға байланысты коменданттық сағат енгізілді. Мемлекетте вирусты 250 мыңнан астам адам жұқтырған. Өткен аптамен салыстырғанда көрсеткіш 2 есеге артқан. Жағдайды тұрақтандыру үшін жергілікті билік коменданттық уақыт белгілеген. Яғни тұрғындарға көшеге шығуға тыйым салынды. Тек дәрі-дәрмек пен азық-түлік алу үшін далада бетпердемен жүруге рұқсат. Алайда елде карантин енгізілмеген. Өткен үкімет бұл әдіс қауіппен күресуде тиімсіз деп отыр. Керісінше, экономикаға ауыр соққы әкелетінін айтады. Грузия астанасында театрлар жаңаша форматта жұмыс істей бастады. Көрермендер қойылымдарды енді ашық аспан астында тамашаламақ. Алайда барлық карантиндік талаптар қойылған. Яғни келушілерден маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтау қадағаланады. Театрдың бұлай жұмыс істеуі актерлердің жұмысын жандандырса, екіншіден тұрғындардың пандемия тұсында уақыттарын тиімді өткізуге қолайлы. Енді өнер ұжымы жылжымалы театр құрып, гастрольге шығуды жоспарлап отыр. Топтаманы ғалымтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Тағы бір мұқтаж отбасы баспаналы болды. Харекет қайырымдылық қоры Гемодиевтер әулетіне үй сыйлады. Бұл облыста қор көмегімен берілген 16-шы баспана. Әсия Гемодиева екінші топтағы мүгедек. Осы уақытқа дейін Талдықорғанда пәтер жалдап тұрып келген. Қолында 2 қызы, 4 немересімен төсек тартып жатқан 80 жастағы анасы бар. Тағдырдың тауқыметін көріп, көп қиналған. Жағдайын естіген қор еріктілері бұл отбасына қол ұшын созды. Аз уақыттың ішінде Ақжолтай хабарымен жетті. Бір отбасын баспанамен қамтамасыз етудің өзінен үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Қазір мына комиссия мүшесі өте көп ақылдасты. Сіздерге мына документтер бар, осы документтер толық жинасаңыздар, сіздерге баспана табысталады. Баспана тілді апа.
Енді баспаналы боласыздар, ешкімге квартира төлемейсіздер, өздеріңіздің шаңырақтарыңыз. Тосыннан түскен үлкен сыйға риза, қуаныштан көз жас төгілді. Амангелді Төлемесов бастаған қор еріктілері отбасы мүшелерін жаңа қонысына апарып таныстырды. Бақтыбай ауылында 5 бөлмелі үй, 5 сотық жер, жеміс жидек төгіліп тұр, көкөнісі тағы бар. Әсия Гимадиева бала шағасымен мәз, көзбен көрді, көңіл көкжиегі толды. Ақын Жандарбек Бұлғақовта қуанышты сәтте болды. Ақжарма тілегін жеткізді. Бір қазақтың қуанғаны бар қазақтың ортақ қуанышы. Қазір баған айттық, елдің еңсесі өте түсіп тұр. Осы ақпаратты, осы игі шараны ұйымдастырып отырған қарекет қорының басшылығына біз шын мәнінде қарыздармыз. Алла тағала ол кісілердің жұмыстарына береке берсін. Өйткені мына заманда біреудің қайғысын біреу бөліспек түгілі, әркім өз балапан басымен тұрымтай түсімен болып кетті қазір. Алла тағала осы шаңырақты берекелі қылсын, үйдің жақсылығы бұрышында емес ырысында дейді ғой, осы шаңырақ жақсылыққа, ырысқа толы болсын. Осы жоқтығымыздан да мүмкін де Алла тағалам нәсіп етіп тұрған шығар. Маған нәсіп еткенін де жаратқан ием көмектесіп жатқан қайырымды қорына, тағы да басқа да көптеген халқыма жаңағындай осындай бір жақсылығыңызды беріп, нұрыңызды төге көріңіз жаратқан ием. Рахмет балаларым, аман болыңдар. Бақытты болыңдар. Бұл қарекет қорының 1000 теңгеге баспана жобасымен Қазақстан бойынша табысталған 244-ші үйі. Қор енді 30 күнде 30 той жобасын іске асырмақ. Сол арқылы бір ай көлемінде күнделікті ел аумағында баспана кілттерін табыстамақ. Алмат Хамид, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 20:30-да қорытынды жаңалықтарда жүздесеміз. Арнамыздан ауыспаңыздар.